Етіпті. Сөз былай тұрсын, оған үйрендік қой, ішінде ә, ү дегенді айыра алмайтыннан. Мағынасы қате. Қазір көріңіздер, міне, мына біреу сөз, мынандайдан бастайық. Рукопашный бой самооборона дейді. Қоян қолтық ұрыс, өзі өзі қорғау. Ананың орысшасын алып тастасаң бар ғой, не екенін түсінбейсің ана бар ғой. Қоян қолтық ұрыс, өзін өзі қорғау дейді. Қоянға кетіп батырған секілді ойлайсың ғой жаңа. Қоян сатам екен мынаның ішінде деп. Келесі. Мынаны қараңыздаршы. Внимание, ведется видеонаблюдение. Ықылас видеобақылауды апарады. Внимание дегенді, ықылас деген. Ну, как будто бір ықылас видео бақылауды аппарат күтіңдер қазір. Кім аппарат? Ықылас видео аппарат. Мынандай мағынасы ықылас видео бақылауды аппарат. Ну, жазып көрші кеден бақылау аймағы. Келесі. Мынаны қараңдаршы. На территории не сорит, не харкать деген. Алауыздық тудырмаппын аумақта дейді. Мына сөздің мағынасын түсінесіздер ме? Анау бар ғой, анау жазу емес, ананың бір жауабы секілді. На территории не сорит, не харкать. Алауыздық тудырмасын аумақта. Мынаның өзін жауып қойса, бір жазып қойса, ешкім түсінбейді мынаны. Келесісін көрейікші. Мынаны қараңыздаршы. Филе съемки. Ақ еркенің жон еті. Ақ еркенің жон еті дейді вообще. Әйелі ақ ерке болса, күйеулері от души жейтін ет секілді ғой. Ақ еркенің жон еті, филе съемки, ақ серке ғой. Қате жазып қойған, ақ ерке дейді. Біздің өзімізге, елімізге келіп жатырған осындай нелер. Келесін көрейік. Мынаны қараңыздар. Меняю старые на новые. Кәріні жаңаға ауыстырамыз дейді. Кәріні жаңаға ауыстырамыз дейді. Ескіні жаңаға ауыстырамыз ғой. Сон кәріні деп қойғанда. Үйде кәрі мебель бар ма деймін? Кәрі телевизор. Жоқ, ана кәрілер қарап отыр, пока сата алмаймын. Кәріні жаңаға ауыстырамыз. Қаланың көшесінде үлкен баннерде тұр. Келесі. Родные запчасти от КамАЗ дейді. КамАЗ туған қолсалқы бөлшектері. Уж КамАЗды тудырып жатыр ғой. Ана родные дегенді тура аударып тұр ғой. Родные дегенді сонда КамАЗ туған қосалқы бөлшектер осы Астана қаласында ілініп тұр. Ал не дейсіңдер ал? Ешкім тіпті мән беріп отырған жоқ. КамАЗ айтатындардың өздері вообще орысша сөйлейтіндер ме әйтеуір. Келесі. Мынаны қараңыздаршы. Спать можно со вкусом дейді. Ұйықтасын дәммен мүмкін. Ұйықтасын дәммен мүмкін. Ана пастельдің бәлкім дәмі бар шығар. Кім біледі оны бірінші. Спать можно со вкусом. Ұйықтасын дәммен мүмкін. Еще бірінші жас болған әйтеуір, оған да шүкір. Келесі. Мынаны қараңдаршы. При пожаре звоните, өртте шырылдайсыз дейді. Жоқ, оны білем шырылдайтынымызды. Жоқ, енді оны наглы бетімізге айтмай керек деймін де. 101 адам шырылдайсыз. Өртте шырылдайсыз дейді. Мынау кәдімгі жазып қойған. 101-ге звондап шырылдайсың. А біз алмаймыз десе жауап берді. Келесі. Мынаны қараңыздаршы, мынау балалардың кәмпиті. Покрути, лизни, обмакни. Айналдыр, жала, малып ал дейді ал. Жоқ, балдардың кәмпитінде. Мен тура неға, нағып тура аударады, мен соны түсінбеймін бар ғой. Бір кішкене мағынасы өзімізше аударуға болады ғой соны. Келесі. Мынаны қараңыздар. Администрация магазин обувенок за безопасность детей, играющих на детской площадке, ответственность не несет. Обувенок дүкенінің әкімшілігі үшін бала шағаның қауіпсіздігінің жауапкершілік балалары алаңшығында ойнаушылардың несет. Ана несет дегенді аудара алмаған ғой, не деп, несеттің қазақшасы қалай еді дегенде несет дей салған ғой, бітті. Мынандай аударманы көрдім, несет деген сөзді. Еще мағынасын да түсінбейсің, еще несет деп қойған. Йон алған, бітті қазақша, несет. Сендер нені несет етесіңдер? Жоқ, біз несет етпейміз. А че сендер несет етпесеңдер, біз баланы сендерге қалай тастаймыз деген болашақта сөз шығатын секілді ғой. Келесі. Мынаны қараңыздар. Губка для тела. Денеге арналған кішкене ерін. Денеге арналған кішкене ерін. Вообще әзіл шығарып керек жоқ. Қазақша аудармаларды оқи берсең өзінен өзі күлкілі бәрі. Тура аударған ғой, білмеймін, ана қазақша нелерден бар ма екен, Гуглдан аударған ба. Денеге арналған кішкене ерін. Кішкентай ерін денеңді жуып отырасың бүйтіп. Ай, аударады дегенге. Бізде бір қазақ тілі департамент басқармалар бар шығар деймін де, соларға барып тексертпей ма деймін де, өздерінше печать ете бермей. Келесін, мынаны қараңыздар. Бүгін де кеше көргем. Трусы мужские деген қазақшасы. Қорқақтар еркек. Ана трусы дегенді аударып тұр ғой сонда. Ол ананы ойлап тұрған жоқ вообще. Трусы дегенді қорқақтар еркек. Бетімізге басып не болды соншама деймін де жа. Саламатсыз, сіздерде қорқақтар еркек бар ма? Жақсы екен, ананы айтуға ұяттау ғой, мынау қорқыныш. Ақ қорқақтар бар ма, көк қорқақтар? Мына жерде ақ полосасы бар қорқақтар. Келесі, мынаны қараңыздаршы. Цыпленок табака, темекі тауық. Тура аударып тұр ғой, темекі тауық айтсаңыздаршы.